ومن دخل في صوم تطوع أو صلاة التطوع لم أفسده قضاء ثم أفسده قضاءه. Енді мынандай нәрсе. Нәпіл ораза немесе нәпіл намазды біреу бастады делік. Мысалы, мешітке келдіңізді, екі рекағат сәлем намазын. Нәпіл намаз о. Міндетті емес оқу. Келіп отырса берсең болады, бірақ пайғамбарымыз қызықтырады. Екі рекағат оқымай отырмаңдар деп. Ғалымдар оның үкімі парыз, уәжіп деген жоқ. Мұстахап жақсы көрілген. Соны мұстахап қой, былай шыққан кезінде татау нәпіл болып есептелінеді. Немесе екі рет дәрет алдық та, дәрет алғаннан кейін шүкір намазы делік. Яғни дәрет алғаннан кейін екі рекағат намаз оқу. Міндет емес сізге. Бірақ Аллах үшін деп сіз бастадыңыз ба? Аллаху акбар деп бастадыңыз ба? Бітті, енді осын сізге аяқтау уәжіп болады. Сәтті ма? Өзім білем ғой. Қаласам бастайым, қаласам бұза берем, бұл нәпіл ғой деген сөз жоқ. Сіздің еркіңізде, әлі бастамай тұрып, бастайын ба, бастамайын ба? Бастайын деп тұрып, бастайын деп тұрып, тастап кетсеңіз, проблема жоқ. Бастаған жоқсыз әлі. Еркіңізде әлі. Бастасаңыз да болады, бастамасаңыз да болады. Ал тәкбір алып, ниет қылып, бастап қойдыңыз ба тәкбір алып? Сізге аяқта уәжіп болады. Сіз осы намазды, намаздың ішінде тұрып, бұл нәпіл намаз ғой деп бір шаруа болып қалды, еске түсіп кетті, бұзып кетіп қалдыңыз ба? Қазасын өтеу уәжіп айналады да, қазасын өтеу. Уәжіп болып қалады сізге оны өтеу. Нәпіл оразада осы секілді. Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям нәпіл ораза ұстаған адам үйге қонақ келсе, аузын ашып берсін дейді. Ана қонақты тамақтандыру үшін. Қонақты күту деген сен нәпіл ораза ұстап сауап тапқаннан да артық та, қонақты күту дегеннің несі дәрежесі. Сөйтіп пайғамбарымыз ауыз ашып беруге қызықтырады тамақ беру үшін. Ауыз ашып беріңіз бе? А, қалған бір күні оны өтеу уәжіп болып қалады сізге. Нәпіл оразаны бастауменен аяқта уәжіп болады. Бұзып қойған болсаңыз, оның қазасын өтеу уәжіп болады. Нәпіл оразада, нәпіл намазда солай.